Жыл басынан бері солтүстік аралға 1,1 миллиард текше метр су түсті. Осылайша, кіші теңіздегі су көлемі 21,4 миллиард текше метрге жеткен. Сырдария суының 75% Қырғызстанда, 20% Өзбекстанда және 5% Қазақстанда қалыптасады. Мемлекетаралық су шаруашылығы комиссиясының 86-шы отырысында солтүстік аралға бөлінетін су көлемі нақтыланған. Комиссия құрамында Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстан елдері бар. Яғни келісімге сәйкес, егінді суару маусымында ағын екпіні секундына кемінде 30 текше метр болады және 997 миллион текше метр су жіберіледі.